Қала әкімі Гүлжан Мамытқызы шаһарымыздағы ең жоғарғы марапаттардың бірі Арыс қаласының құрметті азаматы атағын табыстады. Алты жерлесіміз Арыс қаласының құрметті азаматы атағына ие болды. Олар Арыстың әлеуметтік, экономикалық және мәдени дамуына елеулі үлес қосып, қоғамдық қызметке белсенділік танытқан үшін осы мәртебеге лайық деп танылды. Атап айтар болса, қалалық ардагерлер кеңесінің төрағасы Батырбек Іңкәрбекұлы Исламбеков, қалалық қажылар қауымдастығының төрағасы Тәңірберген Рахманұлы Әсіл, еңбек ардагері Баданбай Мұратұлы Назаров, ауыл шаруашылығы саласының ардагері Тілеспай Жұманұлы, бұрынғы Ағдала ауылдық округінің әкімі Бостандық Жәкей және қала әкімінің орынбасары Сапарбай Дәрібайұлы болды. Өз кезегінде Гүлжан Мамытқызы туған жерін түлетіп, Арыс өңірінің жанашыры, кеудесі қазына, көргені көп, түйгені мол азаматтардың марапаттарымен құттықтап, қаланың дамуы мен өркендеуіне қосқан үлесі үшін алғысын білдірді. Мына бүгін марапаттап шақырып отқан Арыстың еліне, халқына, Арыс қаласына жаңадан тағайындалған әкімі Құрманбекова Гүлжан Мамытқызына, бүкіл Арыс қалалық мәслихаты депутаттық корпусына, соны қолдағанына мен өте ризашылығымды білдіремін. Арыс елі жері, Арыс қаласы қиыншылығы кешегі өткен осындағы жарылыс болғандағы халықтың көрген зардабы қиыншылығын бәрі артта қала берсін. Бұдан былай Арыс елінде, халқында жаманшылық болмасын, қайғы-қасірет болмасын, өніп өсе берсін, еліміз, жеріміз гүлденіп көркейе берсін. Тәуелсіздігіміздің көк байрағы желбіреп аспанымызда мәңгілік ел болуға елбасымыз айтқан сондайға бара берейік. Ел қуатты, жұрт аман болсын. Бәріңізге де мен жақсылық, сәттілік тілеймін. Еліміздің өркендеуіне, Арыс қаласының гүлденуіне сүбелі үлес қосып жүрген құрметті азаматтардың қатары жыл сайын толыға түсетіні сөзсіз. Гүлназым Жүсіпбекқызы, Бағдат Қайратұлы, Арт ТВ жаңалықтары.